Ұлым бірақ күннен күнге нашарлап барады. 15 күнгі думаның сотына жанашырлар болса, өзің белсенділер болса, енді қалқым деп менің ұлым қалқы үшін етті ғой, ана пәле мен апәленің бәрін үйіп төккені. Менде ол ең бастысы қаңтардағы оқиға, онан кейін мына Қазақстан ішіндегі кем кетіктер, қымбатшылықтар, соны айтамын деп ұрынып отыр ғой. Әгі басқа бәле тілден дейді, не болмаса тура сөйлеген туғанға жақпайды дейді. Бәрі тура сөйлегеннен болып отыр. Кезінде балам айтқан, балам осыны шындықты айтпай ақ қойшы, бір күн түрмеге қамақ қойса біз құтқара алмаймыз. Мама, мен халқыма сенем деген. Сол сенімді халқым менің. 15 күні сотқа барлықтарыңызды, баруларыңызды сұраймын. Менің думаныма бостандық тілеулеріңізді сұраймын. Өйткені менің думаным күннен күнге нашарлап бара жатыр. Ешкімнен көмек жоқ. Халқым деп сенген халқымды мен шақырам, барлықтарыңызды, жанашыр жақындар, думаным дегендер, барлықтарыңызды 15 күнгі таңертең сағат 10-да болатын сотына барлықтарыңызды шақырам. Думанды құтқаруымыз керек. Маған думанның дені сау, төрт мүшесі сау кезінде денсаулығы нашар болса да қолыма аман есен тисе, сіз боп, біз боп емдетіп алатын шығармыз деп ойлаймын. Ағаділ сияқты, Арон Атабек сияқты өліп қалғаннан кейін Айдос сияқты жыладық не жыламадық де, сау кезінде көмек жасаңыздар, сіздерден өтінем. Өтінгенде менің өтінерім көбірек боп халық барып думанға бостандық талап етуіміз керек. Үйғамақтың керегі жоқ, тек қана бостандық талап етуіміз керек. Думан емделу керек. Мен сіздерден ақша талап етпеймін, көмегім тек қана ұлымды босатуға көмектессеңіздер екен. Әбден тиді. Сонан кейін былайынан жазып қойдым. Мұхаммед Кәрім Думан Алмасұлы аты-жөнін қазақша білігін кірді. Сонан кейін билік сатқын, сот қарабет, президент ұры, парламент ұры, полиция, гестапо, прокуратура, НКВД ұры жүйе құласын, құрысын деп осыны іліп қойдым. Ағайын, дайын болыңыздар. Егер мені бүгін қамап тастаса, бәріміз болып осы Іле ауданында полиция бөлімін қоршауға аламыз. Сол жерде тұрамыз аяғына дейін. Олар қамап тастаса, Іле ауданында полиция бөлімін. Сол жерге келіңіздер, бірінші мені шығарасыздар. Сосын басқа саяси құрбан қоштаған репрессия. Тоқаевтың жүйесін бәрібір құлатамыз.